Үйге де мектепке де жоламай түзге қашатын тәртібі қиын бір топ қызды қалалық жастар саясаты мемлекеттік қор мен инспекторлар бірігіп бүгін түрмен аралатты. 14 пен 17 жастағы мына мектеп оқушыларын түзетуге мұғалімдердің шамасы жетпеген көрінеді. Экскурсияның мақсаты жасөспірімдерге бұзық жолдан қазірдің өзінде тыйылмасаңдар түбі түрмеге түсесіңдер дегенді ұғындыру. Жауғаштағы әйелдер колониясы жалпы тәртіптегі түзету мекемесі. Алайда бұл жер қатаң тәртіптегі колония болғанмен өзінің темірдей сақталатын қатал ережесі бар. Мына жер түрменің тәртібін бұзғандарды оқшаулап ұстайтын жер. Кәмелет жасына толмағандар 15 тәулікке дейін, ал ересектер бір айға дейін қамалып отырады. Олар ешкіммен сөйлеспейді, тек тәулігіне бір сағатқа ғана сыртқа шығарылады. Төсек жабдықтары тек түнде ғана беріледі. Атын атап түрін түстеме өтінген мына қыздың әйелдер колониясында жазасын өтеп жатқанына бір жылдан асқан. Достарымен бірге ішкен ішімдіктің соңы төбелеске ұласып адам өлімімен аяқталыпты. 16 жасында жаңылысқан жас қыз 5 жылды мойнын арқалаған. Жай ғана төбелес болып ұрысып қырылысып қалғанбыз қыздармен. Соны байқамай ана қыз қаны көп кеткеннен кейін қайтыс болды. Содан кейін бір күнде далада жатқаннан кейін жауыраған. И содан қайтыс болған, бірақ біз кеткенде тірі болған. Содан кейін біз ұстады, басында бесеу болғанбыз. Бесеумізден екеумізді отырғызды, қалғандары свидетель болып қалды. Маған 5 жыл берді, ал қасымдағы балаға 7 жыл берді. Зарина 16 жасқа жетпей жазаланғандықтан алғашында кәмелетке толмағандардың тобында болса, 17 жасқа толғалы ересектердің арасына ауыстырылған. Түрмеде 7 айлық ұлын тәрбиелеп жатқан бойжеткен өзге жастардың өз сияқты қателікке барғанын қаламайды. Негізі қатты өкінем түскеніме. Басқа кәмелет жасқа толмағандарға енді айтамын, ондай қылмыстық істемеу үшін тып-тыныш жүрген артық. Өйткені мына жаққа түскен вообще жақсы ештеңке жоқ. Солай осында бала тудым. Енді әлі 4 жыл бар. Жалпы соңғы жылдары жастар арасында орын алатын қылмыстардың саны күрт артқан. Ал осы уақытқа дейін бұзақылық жасап учаскелік инспекторлардың тіркеуін алынған тәртібі қиын қыздардың біразы бүгінгі экскурсиядан дұрыс сабақ алғандай кейіп танытты. Действительно, там я ничего хорошего не увидела. Я уяснила для себя то, что жизнь нужно прожить так, чтобы ты никогда туда не попал и чтобы твои дети выросли не там, а рядом с матерью, как это должно быть. Нам преподали урок, что в будущем не идти к такому, а стремиться к нормальной жизни. Түрмеге тілшілер қауыммен бірге барған әншілер қам көңіл қыз келіншектердің көңілін бір сәтке көтеріп концерт өткізді. Қазір Жауғаштағы түзету колониясында 1000-дай әйел жазасын өтеп жатыр. Жазын басқан нәзік жандылардың азы 6 айға, ал ең көбі 25 жылға дейін сотталған. 16-дағы жас қыздан 84 жасқа жеткен әжеде жазасын өтеуде. Әмір Болат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.